елім жерім адам екенім. Бірлігіміз білектің күшінде еді ғой. Аш-жалаңаш қайда беттеп барамыз. Қара шаңырағым шайқалып, елімізден, жерімізден безініп қайда барамыз. Кімнен қайдан пана табамыз. Күнім не болмақ, заманым не болмақ. Қу құдай жаратқан ием, өзің қолдай көр. Бұл өмірде не жазып еді? Найзаның ұшында, қылыштың жүзінде жүріп, ата-бабаларымыздың қаны төгіліп, қорғаған жері еді ғой. Дәл осындай зарлы үндер 20-шы ғасырдың басында қазақ жерін жайлап еді. Қайран қазақ жерім-ай, елім-ай. Қазақстанда тұңғыш репрессия 1928 жылы басталды. Өткені 1925 жылы Қазақстан өлкелік партия комитетінің бірінші хатшысы болып келген Голощекин республиканың саяси экономикалық және әлеуметтік жағдайымен танысып, Қазақстанда ұлы қазан революциясының ешқандай ықпалы болмады. Сондықтан мұнда кіші қазан революциясын жасау керек деген теріс қорытындыға келіп, республикада репрессиялық шаралар жүргізе бастады. Ол ең алдымен ескі зиялыларға ауыз салды. Қазақ елінде ең алғаш алаш қайраткерлері тұтқындалды. Оларға ұлтшыл халық жауы, отанына опасыздық жасағандар, шпиондар деген айып тағылды. Салдарынан Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Бейімбет Майлин, Илья Шансүгіров, Санжар Асфендияров, Жақып Ақбаев, Әлімхан Ермеков, Тұрар Рысқұлов, Абдулда Разубакиев, Мұхамеджан Тынышбаев, Илья Шансүгіров сынды қазақ зиялылары ату жазасына кесілді. Халық жауларын анықтау бойынша қатаң саясаттың салдарынан қуғын-сүргінге ұшырағандардың өздері ғана емес, сонымен қатар олардың жақындары да зардап шекті. Олар үшін Қазақстанда карлаг, степлаг, алжир арнайы лагерлер құрылды. Қазақстан лагерлеріне КСРО-ның түкпір-түкпірінен мал тиетін вагондармен әйелдер әкелінді. Бұл кезде вагондарды сталиндік немесе сталпиндік деп атаған екен. Әйелдер өздерінің қайда келе жатқандарын білмеген, оларға күйеулеріңмен кездесесіңдер деп айтыпты. Бұл кезде жылдам жүретін пойыздар болмаған, сондықтан пойыздар екі айлап жүрген. Мысалы, Қазақстандағы Алжир лагеріне әйелдер екі ай жүрген дейді. Алжир мемориалды музей кешенінің қор сақтаушысы Жанар Ергелдинова қанмен жазылған хат деректі фильмінде. Сондай ақ, музей қызметкерлері бізге әйел адамдардың жолда көрген қиыншылықтарын былай баяндап берді. Әйел адамдары қақаған аязда тоңып, үсіп қалатын кездері болған, оларға отынды шамалап берген, және олар ұйқыдан тұрған кезде шаштары мұз болып қатып қалады. Вагон әрбір тоқтаған сайын әйел адамдардың өлі денесін шығарып отырған дегенде деректер бар. Олардың туған туыстары олардың қайда екенін білмейді. Қазақстандағы лагерде 62 ұл өкілі жазасын өтеген, әйелдер 18-20 сағат жұмыс істеген. Алжир лагерінің жанында жалаңаш деген көл бар. Сол жерде әйелдер қамыс шапқан. Олар күндігіне 40 бау қамыс шабуы қажет. Егер олар бұл талапты орындамаса, оларға бір тілім нан да тамақта бермеген. Қазақ ауылдары әйелдерге қолдан келгенше көмек көрсетіп отырған. Лагердегілер қой баққан және бидай еккен. Олар лагердегі әйелдерді аяп, қолдан келгенше көмек көрсеткен. Тастың астына нан, ет тастап кетіп отырған. Лагердегі әйелдермен сөйлесуге болмайды. Оларды күзетшілер бақылап тұрады. Олар тамақтың қайда екендігін және оны біз кеткеннен кейін ал деп ыммен, қамшымен түсіндірген болатын. Қызыл террордың қанды қылышына іліккен 4000-нан астам жазықсыз құрбан осы Жаңалық ауылының маңына көмілген екен. Алматыдан 40 шақырым қашықтықтағы ауылдың маңы 1938 жылы үштіктің шешімімен атылған адамдарды жерлейтін орынға айналыпты. 1988 жылдан саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жұмыстары басталғанда бұл маңға көмілген жазықсыз жандардың еске алу ісі де қолға алынған болатын. Ал тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында әділет қоғамының бұрындық болуы мен Жаңалық ауылында репрессия құрбандарына арналған музей ашу мақсаты тұрды. Алайда саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған музей араға 20 жылдан астам уақыт салып, 2018 жылы қолданысқа берілді. Бүгін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 1997 жылдан бастап аталып өтеді. Жас тарихшылар үйірмесінің мүшелері Жаңалық ауылындағы ескерткішке барып, қуғын-сүргін құрбандарына құран бағыштап, музейге кіріп, сол кезге тура түскендей күй кештік.
Музейде 160-ға жуық экспонат бар екен. Кеңестік саясаттың салдарынан құрбан болған боздақтардың тұтынған заттарын олардың ұрпақтарынан мемлекеттік архивтерден алдырыпты. Экспонаттар саны артып жатыр екен. Бұл музейдің ерекшелігі барлық қорды цифрландыруға арналған жеке зал бар екен. 4125 адамның аты мәрмәр тасқа қашалып жазылып. Ал ортадағы монитордан оны екі тілде көруге болады. Репрессия, аштық, депортация құрбандарының қорын электронды форматқа өткізіпті. Жазда болатын қызба жұмыстарына қатысуға музей әкімшілігімен келісіп қайттық.